Жалпы Шығыс Қазақстан облысында шешілмеген мәселе көп боп тұр. Әсіресе тасқын судан зардап шеккендер әлі шырылдап жүр. Әкімдік өтемақы төлемей, баспаналарын дұрыстап жөндемеген. Көктемнен бері мазасы қашқан жерлестерінің мұңын бүгін мәжілісмен Нұртай Сабильянов парламентте көтеріп, үкіметке сауал жолдады. Аягөз қаласында су басқан тұрғын үйлерді техникалық зерттеу, қарау және су тасқыны салдарынан зардап шеккендердің мүліктеріне келтірілген зиянды бағалау заңнаманың талаптарына сәйкес жүргізілмеген. Зардап шеккендерге дөрекілік те көрсетілуде. Депутаттың айтуынша, Семей қаласының шенділері де баспаналарын су шайғандарға қаржылай көмекті дұрыс көрсетпепті. Депутат тасқын судан үйлерінің қабырғасы бүлінгендер де жөндеу жұмыстарына көңілдері толмайды дейді. Шығыс қазақстандықтардың шағымын тізіп әкелген мәжілісмен төтенше жағдайдан зардап шеккендерге келтірілген шығынды өндіріп беруін премьер-министрден сұрады.